Егемендік ең алдымен еркіндігімен қымбат. Осылай деген алматылық жас ақын егемендіктің 30 жылдығы қарсаңында арнамыз жариялаған тәуелсіздік мен үшін челленджіне қатысып өз ойын бөлісті. Қаламыздың бүгінгі дамуына тоқталып, тәуелсіздіктің алтын бесігі болған Алматына білім мен ілімнің шаһары дейді. Өзінің шығармашылық жолдан тапқан азамат пен әріптесі Морозай Нұртай тілдесіп қайтты. Нұрбек Нұржанұлы өзінің алғашқы шығармаларын университетке қадам басқан сәтте жариялай бастаған. Жас ақын Алматыда жоғары оқуды аяқтағаннан кейін шетелде білімін жалғастырды. Оқу мен шығармашылық жолында қатар алып жүрген азамат бар еңбегім тәуелсіздіктің арқасында жемісті болды дейді. Осы тәуелсіздігіміздің арқасы деп ойлаймын. Егер тәуелсіздігіміз болмаса, бұндай дүниелер жазылуы, мысалы, ой еркіндігі, сөз еркіндігі, жаңағы ойдың бостандығы деген секілді нәрселер бола бермес еді. Ал тәуелсіздік болғандықтан біз өз ойымызды, өз сөзімізді еркін түрде жеткізе аламыз да, қай жағынан болмасын. Ал мемлекет және қоғам қайраткері Мұрат Әуезов көпті көрген тұлға ретінде егемендікке дейінгі естеліктерін бөлісіп, үлкен еңбекпен және күреспен келген тәуелсіздікті қадірлей білуге шақырды. Сондай-ақ 30 жылдың ішіндегі қазақ әдебиетінің дамуына тоқталып, қаламгерлікті жанына жалау еткен жастарға өз бағасын берді. Шынымен мен өзім жастарды көріп отырмын. Олар күшті сөз, сол махамбеттің сөздері. Сол осында ұлы мұқтар ақындардың сол қазірені талап етеді. Өздерінің арасында шығады мұқтар ақындар. Ол кәміл сенем оғанды. Соның арқасында күшті әдебиетті болады. Тәуелсіздікке қатысты естелігін бөліскісі келетін жандар арнамызға хабарласып, кезекті бейне материалдың кейіпкері бола алатынын айта кетейік. Ол үшін тәуелсіздік мен үшін және тәуелсіздік бесігі тақырыбында видео түсіріп, экранда көрсетілген нөмірге жолдасаңыздар болғаны. Оразай Нұртай, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.